Қазақта әнші көп, бірақ Шәмші жалғыз. Әуезді әсірлі әуенмен күллі Қазақты тербеткен Шәмші әндері ұлтымыздың рухани мұрасы іспетті. Қазақ вальсының королі атанған Шәмші Қалдаяқов атындағы «Менің Қазақстаным» атты халықаралық ән фестивалі шымылдығын түрді. Осымен 5-ші рет ұйымдастырылған фестиваль өнер көгіне талай дарын иесінің қанат қағуына сеп болды. Бұл жолы байқауда 24 жас талант бақ сынайды. Ел аумағынан бөлек Моңғолия, Қытай, Өзбекстан және Қырғыз Республикасынан да өнерпаздар келген. Олар 4 күн ішінде 2 кезеңнен тұратын ән бәйгесіне қатысады. Талантымен таңдай қақтырған үздіктер 24-ші қазан күні анықталады. Шәмшінің еңбегін, өнерін ұмытпаған біздің жастарға, бүкіл қазақ халқына үлкен рахметімді айтамын. Болашақ конкурстарды кішкене былай оны күрделірек жасау керек. Тек қана кішкенте-кішкенте Қалдаяқовтың сол әндерін ғана емес, осының кең сондай диапазонды дауысы бар адамдар айтатын шығармалары бар, соларды айту керек.